Елімізде интернет алаяқтығы өршіп тұр. Өңірде жыл басынан бері 163-ден астам қылмыс тіркелген. Оңай жолмен олжа табудан тартынбайтын алаяқтар ақшасын қандай қулыққа барады. Аты жөнін айтпауды сұраған мына қыз алаяқтардың арбауына түсіп, 1 миллион 200 мың теңгеге қарызға кірген. 2023 жылдың басында OLX-қа мен өзімнің ескі үйдегі барлық жиһаздарымды қойдым сатуға. Бір себептермен сонымен маған басқа бір қаладан, осы жақын қаладан хабарласты адамдар. Сонымен бағасына лезде келсе қойды мен қойған. Сонымен ол кісілер айтты маған, біз сіздерге шотқа ақша аударайын деп едік, Каспи бізде жоқ, сіз бізге лицевой шотыңызды беріңіз деп айтты маған. Мен ойымда еш нәрсе жоқ, жаңағы айтқан сол келіскен бағаға олар келсе қойғанға қуанып, мен сол өзімнің лицевой шотымды бердім. Ол кісілер бір 10-20 минуттан кейін мынау карточканың артындағы 3 санды да айтыңыз, өйткені біз сізге қазір онлайн жеткізе алмай жатырмыз, жібере алмай жатырмыз деп солай айтқан соң, менің ойымда еш нәрсе жоқ, артындағы сол карточканың 3 цифрды да бере салдым. Арадан көп уақыт өтпей маған смс-тер келе бастады. Осы біздің жаңа қазір атаулы төрт дүркін жаңа банктерден маған смс-тер келді. Сонымен жаңағыдай, сіз біреуінде 350 мың оформить еткен маған кредит, біреуінде 250 мың, тағы да біреуінде 250 мың, сонымен бас аяғы 1 миллион 200 миллиондай кредит маған оформить еткен. Айла тәсілін іске асырған қылмыскер кейін байланысқа шықпай нөмірінде бұғаттаған. Олар хабарласқан нөмірге мен әлі күнге дейін, осы күнге дейін хабарласам, бірақ ешқалай олар не тұтқасын алмайды, телефон өшіріліп тұрады, біресе қосылып тұрады, бірақ олар, біз қанша оларға арыз да жаздық, ешқандай нәтиже жоқ. Жалпы ғаламтордың тілін жетік меңгерген интернет алаяқтары ең алдымен әрбір адам жөнінде ақпарат жинайтыны айдан анық. Уақыт өте, құқықтық жағынан сауатсыз тұрғындарға телефон соғып, қитұртқы әрекеттерімен қақпанына түсіреді. Алаяқтардың ізін табу оңай шаруа емес. Бірі шетелде отырып жұмысқа әрекетін жүзеге асырса, бірі ізін жасырып үлгереді екен. Сондай қателіктерге жол бермеңіздер. Сондықтан ондай қателіктерге жол бермеңіздер. Полиция қызметкерлерінің пайымдауынша, алаяқтар адамдарды сендіру үшін неше түрлі құйтыртқа әрекетке барады. Сондықтан тәртіп сақшылары өңір тұрғындарына интернет алаяқтардан абай болу керектігін және қарапайым қауіпсіздік шараларын қолданып, дербес деректерді, карталардың мәліметтерін, кодтарды және құпия сөздерді ешкімге хабарламауға, белгісіз әрі тексерілмеген сайттар арқылы алдын ала төлем жүргізбеуге кеңес береді.